Жума күні Алматы әкімдігіне 10-нан аса әйел келді, шағым айтты. Бәрінде алаңдататын мәселе тұрмыстық тапшылық. Бала 3 жастан асқаннан кейін жұмысқа шық дейді. 5 баланы сонда кішкентай балаларды қайда апарамыз? Садиктер жабық, қабылдамайды, карантин 15 баладан артық. Сонда қалай біз жұмысқа шығамыз? Айыс баламаймыз мысалы. Жоғар жақ жақсы жетішет. Біз қара су мен қара нан жеп отырмыз. Шыны керек қазір. Как всегда страдать ететіндер қарапайым халық. Айыс бұны шынымен керек мұқтаж адамдар аламай отырмыз міне. 100 мың айлық жолдасым алады. Квартираға кетеді. Бір бөлмелі бөлмеде 7 адам тұрамыз мысалы. Балалардың ішіп киетіні же бүкіл аналардың мәселесі. Көтерсін пособияны. АСП бізге керек емес. Камус комуслуган балаларды санамасын. Әйелдер қала әкімі Бақытжан Сағынтаевты шақырған, бірақ ол шықпады. Орынбасары жиналғандарды әкімдік алдынан басқа жаққа алып кетпек болды. Біз карантин кезінде қазір кіруге болмайды. Керек ме? Қай жерге барамыз? Бізде управление соцблагостроения бар Қонаевада. Қазір автобуспен бірге барып, басқарма басшыларын шақырып, қандай жалпы сұрақтарыңыз бар, сол жаққа жауап беріп, қалай шешілуге болады, қалай айтамыз. Керек ме? Сөзінде тұрған жоқ. Алайда әйелдер бұл өтінішті қабылдамады. Сағынтаевпен кездеспей кетпейміз десті. Әкім орынбасары олармен ішке кіріп сөйлесуге мәжбүр болды. Бірақ журналистерді кіргізбеді. Екі жақ 2 сағат кеңескен, билік 2 аптадан соң бір жауабын айтамыз деген. Қазақстанның жер-жерінде көп балалы әйелдер 2 жылдан бері жиі наразылық білдіріп жүр. Бәрде әлеуметтік жәрдемақы, баспана, жұмыссыздық пен қымбатшылық мәселесін көтереді. Мәншүк Асаутай, Азамат Жанқатов, Азат Ньюс.